Баршаңызға қайырлы күн, құрметті оқырмандарым, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен Қаламқас. Бүгін сіздермен осылай нағыз қыста жейтін корейский капустадан капустаны тұздайтын боламыз. Жақсылап. Алдымен бізге осындай екі капуста қажет. Енді өздеріңіздің көлеміне қарай жасай бересіздер. Мен де осы екі капуста қолданамын. Және де осындай ащы қолданамын. Арасына жағу үшін алдымен капусталарымызды бөліп аламыз. Алдымен капустамызды ортасынан жарып аламыз. Қақ ортасынан. Екеуін де осылай ортасынан бөліп шығамыз. Бөліп алдық капусталарымызды. Енді беті жақсы жабылатын ыдысымызға саламыз. Яғни мен осындай кастрөлді қолдандым. Мен беті жабылатын кастрөлі осылай толық жабылуы қажет беті. Осылай салып шықтық. Енді егер салаттарыңыз жылдам тез дайын болсын десеңіздер, ыстық қайнаған суға 10 ас қасық тұз салып, бетін жауып, 1-2 күнге қалдырамыз. Егер де асықпай 10 күннің ішінде дайындаймын десеңіздер, салқын су қолданасыздар ол кезде. Яғни салқын суға 10 ас қасық тұз салып, бетін жауып, 2-3 күнге жауып қоясыздар. Капустаға тұзы жақсы сіңуі қажет, сонда салатымыз өте дәмді болып шығады. Мен ыстық су қолданамын. Қазір қайнап тұрған суға тұзымызды салып, осы капустамыздың үстіне құямыз. Үстіне тұзымызды салдық, енді қайнап тұрған суымызды құямыз. Капустамыздың үстіне ыстық суымыздың бәрін құйып болдық. Мінекей осылай капустамыз бататындай құюымыз керек. Енді мен бір түнге қалдырам, яғни 24 сағатқа бетін жауып, салқын жерге қойып қоямыз. Капустамыз бір күн осылай тұзды суда тұрды. Мен ыстық су қолдандым. Ыстық су қолданғандықтан бір күн тұрғыздым. Егер де салқын су құятын болсаңыздар, сіздер 3-4 күнге суға сап қоясыздар. Енді судан сүзіп аламыз, бір ыдысқа, бөлек ыдысқа. Капустамызды сығып алмаймыз, осы сумен бірге осылай келесі ыдысымызға саламыз. Капустамызды сығып алмаймыз, осы сумен бірге осылай келесі ыдысымызға саламыз. Капустамызды осылай бөлек ыдысқа салып алдық. Енді арасына ащы жағамыз. Менде өте ащы бар, және де орташа ащылықтағы тұздық бар, екеуін араластырып жағамын. Қазір осы капусталардың әрбір қабаттарын ашып, арасына жағып шығамыз. Екеуін араластырып алдым, осылай бір ыдысқа құйып алдым. Енді капусталарымыз арасын ашып, алдымен біріншісін алып аламын, жайлап. Арасына әрбір қабатына жағып шығамыз. Яғни қасықтың көмегімен осылай үстіне құйып, барлығын арасына жағамыз. Толық жағамыз, арасын осылай ашып қолымызбен. Мінекей. Сонда әдемі болып шығады дәмі, толық арасына жағылғанда. Капусталардың барлығын ащыны жағып шықтық. Араларына толық осылай жағасыздар. Енді бетін жауып, салқын жерге бір күн қалдырамыз, сосын жей беруге болады. Бір түнге қалдырдық салатымызды. Керемет болып шығыпты. Суы да әдемі болып. Енді ыдысымызға салып, турап дастарханымызға ұсына береміз. Қараңыздар, арасын бәрі толық жағылған. Дәмін көрейік.
күшті бұлақ, күшті болып шығыпты. Ыдысымызға салып, дастарханымызға ұсынамыз. Салатымызды салдық ыдысымызға. Суы да керемет болып шыққан. Кез келген тамақпен кететін керемет салат. Сіздер де дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Оңай, жылдам дайын болады. Және де қарапайым капустаға қарағанда осы корейский капуста тез жылдам дайын болады. Осы капустамен дайындап көріңіздер. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сіздермен болған Қаламқас. Дәл қазіргі сезонда жақсы өтетін салаттардың бірі. Видеом ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Жанындағы қоңыраушаны басып қойыңыздар, себебі менде күнделікті жаңа рецептер шығады. Мінекей салатымызды ыдысымызға салып, осылай дастарханымызға ұсынамыз. Керемет салат. Сіздер де дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Қазіргі сезонда жақсы өтетін салаттардың бірі. Аппетитті ашатын салқын күнде кез келген тағаммен жеуге болады. Қараңыздар, суының өзі керемет болып шыққан, толық тұздалып, араларына толық жағылған ащы. Сіздермен болған Қаламқас. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Видеом ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Жанындағы қоңыраушаны басып қойыңыздар. Себебі менде күнделікті жаңа рецептер шығады. Сіз де дәл осы рецептпен жасап, отбасыңызды қуантыңыздар.